Қостанай мен Көкшетау халқының берекесін ғашырған көктайғақ Астанаға да жетті. Кеше кешқұрым жауған жаңбырдан кейін бас қаланың көшелері мұз айдынына айналды. Аяқ астынан құбылған табиғаттың бұл мінезі елордалықтарды әбігерге салды. Коммуналды қызметтер тиісті шараларды қолға алғанға дейін көк мұздан тайып мертіккендер көбейген. Қала билігі таратқан ақпаратқан сенсек, бір тәулік ішінде жарақат алғандардың саны 200-ге жуықтаған. После вчерашнего дождя, как бы количество. Кешегі жаңбырдан кейін дене жарақаттармен түскен науқастардың саны артты. Соңғы айда бір күнде 60-70 адамдай қабылдасақ, ал өткен тәулікте тек біздің бөлімге 103 адам алғашқы жәрдем алды. Оның ішінде 68-і далада жарақаттанған. Сонымен қатар жол көлік оқиғалары да жиілеген. Полицейлер апаттардың дені жүргізушілердің жылдамдықты шектен асыруы мен арақашықтықты сақтамауынан болып отыр дейді. Көктайға халде жалғасуы мүмкін екен ескерген мамандар азаматтарға жолда жүргенде ауа райының қолайсыздығын ұмытпауға кеңес берді. Тәулік ішінде Астана қаласының ішкі істер департаментіне 102 хабарлама келіп түскен. Оның ішінде 38 жол көлік оқиғасы тіркелген. Жол көлік оқиғасының салдарынан 2 адам зардап шеккен, олар ауруханаларға жеткізілген.